Шымкент қаласындағы номер 1-ші Пушкин атындағы мектеп гимназиясында тәуелсіздік күніне орай волейболдан республикалық турнир өтті. Оған Қырғызстан спортшылары да қатысуға тілек білдірген. Алдағы бейнесюжетте толығырақ. Жастар арасында кеңінен дамып отырған волейбол спортынан өткен тартысты бәсекелерге 8 команда қатысып бағын сынады. Жарыстың ашылу салтанатына еліміздің намысын қорған даңқты спортшылар мен ел ағалары қатысты. Мектеп директорының орынбасары Гүлфай Рус Дәуренбекова тәуелсіздік күні мерекесінің маңыздылығына тоқталды. Тәуелсіздік барлық ұлттарға, халықтарға қымбат, оның ішінде әсіресе қазаққа қасиетті қымбат. Сондықтан тәуелсіздікті мәңгілік ету үшін, Қазақстанды мәңгілік ету үшін, спортты мәңгілік ету үшін рух пен намысты биікке көтеріп, әрқайсымыз өз саламызда аянбай еңбек етуіміз керек, тер төгуіміз керек. Жеребе негізінде екі топта өнер көрсеткен командалардан ақтық сында алаң иелері мен нөмір 71-ші жалпы орта мектебінің командасы кездесіп, 3-1 есебімен алдыңғылары басымдық танытты. Ал қола медальді Қырғызстан волейболшыларын ұтқан Сарыағаш ауданының командасы жеңіп алды. Үздік спортшы ретінде Ербол Жаңабайұлы, үздік волейболшы Мұрат Қыдыров, ал ардагер волейболшы атанған Қазығұрт ауданын бастап келген орынбасар Нартбаев арнайы жүлдемен марапатталды. Тәуелсіздік күніне арналған бұл іс-шара әр жылы өтіп тұратын дәстүрлі шараға айналады. Нұрдан Абдрашит, Илья Жолдас, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.